суданда қарулы қақтығыстан аштық қаупі күшейді екі аптаға созылған әскери қимылдардан тұрғындардың азық түлік қоры таусылған қақтығыстан дүкендер жабық соғысушы тараптар атысты тоқтату туралы келісімді тағы үш күнге созғанымен жағдай оңалмай кей тұрғындар шетелдерді қарапайым халыққа гуманитарлық қолдау көрсетуге шақырып жатыр Құрғын жағдайымыз ауыр қазір қала тұрғындарының азығы таусылған менің ойымша шет мемлекеттер өз азаматтарын эвакуациялау кезінде гуманитарлық көмек көрсету жағында ойластыруы керек еді мысалы елге келген шақ кемелермен азық түлік дәрі дәрмек жеткізуге болады айта кетейік қырық миллион тұрғыны бар суданда қазіргі қақтығысқа дейін 16 алты миллионнан астам адам гуманитарлық көмекке зәру болған халықаралық ұйымдар жағдай одан әрі ушығатынын ескертуде